Қайырлы таң, қазақ елі. Назарларыңызда жаңалықтар студияда Жамбыл Зинолла. Бүгін мәжілістің жалпы отырысында бірқатар заң жобалары бойынша қорытынды әзірлеу туралы сөз болады. Әсіресе Қазақстан-Қырғыз мемлекеттік шекарасының режимі туралы келісімді ратификациялау, сондай-ақ 2014 жылғы 29 мамырдағы Еуразиялық экономикалық одақ туралы шартқа өзгеріс енгізу туралы хаттаманы ратификациялау бойынша заң жобалары маңызды. Бұған қоса Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне мемлекеттік функцияларды бәсекелес ортаға беру мәселелері бойынша өзгертулер мен толықтырулар енгізу туралы, стандарттау туралы және білім туралы Қазақстан Республикасының заңына өзгертулер мен толықтырулар енгізу туралы бойынша оқылымдар тыңдалады. АҚШ президенті Дональд Трамп пен Солтүстік Корея басшысы Ким Чен Ынның Сингапурде өткен кездесу әлем жұртшылығы назарында. Саммиттің қорытындысы жайлы бірнеше мемлекеттің саясаткерлері өз ойларын ортаға салды. Оңтүстік Корея президенті Мун Чжэ Ин екі ел қол жеткізген келіссөзді ұлы жеңіс деп бағалап, қарым-қатынасты нығайту мақсатында өз тарапынан қандай көмек керек болса да аянбай атсалысатыны туралы мәлімдеді. Осы тарихи сәтке байланысты брифинг ұйымдастырылып, президент өкілі сөз сөйледі. Мен Солтүстік Корея мен АҚШ президенттерінің арасындағы тарихи саммиттің сәтті өткені үшін қуаныштымын. Екі елдің мәмілеге келіп, келіссөз жүргізумен құттықтаймын. Ким Чен Ын мен Дональд Трамп батыл қадам жасады деп есептеймін. Ал Қытайдың сыртқы істер министрі бұл сәтті жаһан ахуалына әсер ететін маңызды прогресс деп бағалады. Корея түбегіндегі ядролық қарусыздану мәселесі бойынша Қытайдың рөлі ерекше және бұл мәселе аспан асты елдің жіті назарында болатынына ешкім күмән келтірмейді, деді Ван И. Америка Құрама Штаттары мен Солтүстік Кореяның бір-бірімен тіл табыса алмай, тіпті жауласып келе жатқанына жарты ғасырға жуық уақыт өтті. Ал бәріміз куә болған саммит жаңа тарих беттерінде жазылады. Қытай мемлекеті бұл келіссөзді толығымен қолдайды. Сонымен қатар ядролық қарусыздандыруды жүзеге асыру үшін бұл құжаттан бөлек жаңа механизм қалыптастыру керек деп есептеймін. Жапония тарапы да бұл келіссөздің маңыздылығына тоқталды. Аталмыш жоба Корея түбегіндегі мәселелерді түбегейлі шешуге ықпал етеді, дейді саясаткер. Бұл тарихи саммитте қабылданған құжаттан күтеріміз өте көп. Екі ел басшыларының мұндай қадамы жарқын болашаққа жол ашады деп үміттенем. Солтүстік Кореяның жақсы өмір сүруге қауқары жеткілікті. Тек дұрыс жол таңдау керек. Европалық одақтың сыртқы істер және қауіпсіздік саясаты жөніндегі жоғарғы өкілі Федерика Могерини дипломатиялық жолмен кез келген соғыстың алдын алуға болатынын және Корей түбегіндегі ынтымақтастықты орнатуда саяси келіссөздің өткені жақсылықтың нышаны екенін дөп басып айтты. Қарапайым халықтың қуанышында да шек жоқ. Айжан Жұматаева, Хабар 24. Ал Израиль күтпеген жерден өзінің қашшауы Иранға қол ұшын созатын болды. Үкімет басшысы Бенямин Нетаньяху су үнемдеудегі заманауи жетістіктерін Иранмен бөлісуге дайын екенін білдірді. Неліктен? Толығырақ тілшіміз баяндасын. Бенямин Нетаньяху бұл ұсынысын бейне үндеу түрінде жариялады. Екі ел билігі арасында көптен бері байланыс жоқ болғандықтан осы үндеуін ресми Тегеранға емес қарапайым халыққа жолдаған. Мен бүгін ирандықтарға суға қатысты теңдесіз ұсыныс жасамақпын. Иран халқы өздерін тіршілік нәрінен қағып отырған қатал биліктен жаба шегіп отыр. Сол себепті Израиль ирандықтарға көмектескісі келеді. Нетаньяхудың айтуынша, ұзақ уақыт қуаңшылыққа ұшыраған Иранда су жетіспегендіктен кейбір елді мекендерді көшіртіп жатыр. Ал ел экономикасының ауыр жағдайын ескерсек, бұл өзекті мәселенің жақын арада шешілетін түрі жоқ. Осы орайда еврей мемлекетінің озық технологиялары пайдаға асар еді. Алайда израильдықтарға Иранға аттап басуға тыйым салынған. Білімдермен бөлісетінде екі ел арасында қатынас та жоқ. Алайда премьер қарапайым ирандықтарға көмектесудің амалын тапқан көрінеді. Біз ирандықтарға суды қалай үнемдеу керектігін түсіндіретін парсы тіліндегі сайт ашпақпыз. Шаруаларға егінді қалай сақтау керектігін көрсетеміз. Израиль бұрыннан-ақ осы мәселесін шешіп алған. Бұл елде су көзі дерлік жоқ болғанымен өз халқын толықтай қамтамасыз етіп, көршілес Иордания және Мысырмен де бөлісіп отыр. Израильде тамшылатып суғарудан бастап, ағын суларды 100% тазартуға дейін озық технологиялар бар. Иранға көмектесу ұсынысы ойға қонымсыз болғанымен премьер-министрдің Facebook әлеуметтік желісіндегі жазбасына халық сүйсінген пікірлер қалдырған. Жансұлу Дүйсенәлі, Сергей Услендер, Хабар 24. Француз коммунасы Эссонда темір жол апаты болып, салдарынан 7 адам зардап шекті. Ауа райы бұзылып, құйын соғуының салдарынан пойыз рельстен шығып кеткен.
Франция транспорт министрі Элизабет Борнның айтуынша жапа шеккендердің жағдайы қазір бір қалыпты. Олардың өміріне ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Темір жол бекетінің жұмысы уақытша тоқтатылды. Жолаушыларды арнайы автобустар алып күтуде. Айта кету керек, елде жауын-шашын толассыз жауып тұр. Жергілікті ақпарат құралдары бір күннің ішінде 78 миллиметр нөсер жауғанын хабарлайды. Бұл 1960 жылғы рекордтық көрсеткіштен асып түсті. Аптаның соңына дейін күн көзі шыға қоймайды, деді синоптиктер. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Қытай Халық Республикасына мемлекеттік сапар аясында жасалған келісімдер еліміздің агроөнеркәсіп кешенін дамытуға да септігін тигізеді. Экономика ғылымдарының докторы профессор Рахман Алшановтың пікірінше, қазақстандық фермерлер шығыстағы көршіміздің алып нарығына шығуға ұмтылуы тиіс. Қытайда әсіресе өсімдік майларына деген сұраныс жоғары, дейді ғалым. Өсімдік майлардың орны Қытайға ерекше. Қытайдан жыл сайын 49 миллион тонна алады сырттан. Қазір бізде Қостанайда, Ақмола облысында, солтүстік Қазақстан облыстарында кәдімгі жақсы қарқын алып осы майлы өсімдіктер қолға алынды. Соның ішінде Қытайдың инвестиция келіп отыр. Олар тек қана тұқымдарды алып кетпей, қазір өндіріп май шығарып соны алып кетіп отыр. Қызылорда облысы бойынша өткен жылы әскерге шақырту алған 72 азамат медициналық комиссияға келмеген, ал биылғы көктемге шақыру науқанында 309 сыр бойлық өрен әскери қызметтен жалтарған. Бұл 1,5 ай бұрынғы дерек. Одан бер қорғаныс істері жөніндегі департамент өкілдері жергілікті полиция қызметкерлерімен бірігіп отан алдындағы борышын өтеуден бас тартқандардың 200-дейін іздеп тапты. Жалпы өңірде әскерден жалтарғандардың қара тізімін баспасөз беттеріне жариялау ісі қолға алынғалы жастардың жасырынуы тыйылған. Мәселен, 2013 жылы өңірде 1116 азамат сарбаз аттанудан ат тонын ала қашса, бүгінде олардың саны 4 есеге азайып отыр. Іріктеп келгенде сол іздеу барысында анықталып жатқандар көбісі кезінде уақытысында әскери есепте Қызылордада тұрып, басқа облысқа, Қарағандыға, Алматыға шығып кеткендер. Уақытысында сол келіп, сол есептен шықпаған, сондықтан олар сол тізімге қосылып кеткен. Жартысы студенттер, осы айтқанда, осы не дейді, күндізгі оқу бөлімінде оларға заң бойынша әскерден астрошка берілді, әскерден шегеріледі. Олар да уақытысында өздерінің құжаттарын оқып жатырмын деген әкемеген, сондықтан олар да сол тізімге кіріп кеткен. Салмағы 480 грамм болатын әрестенің өзін аман алып қалуға болады. Ақтөбедегі перинаталды орталық дәрігерлер 2010 жылдан бері машықтанып, жүздеген шақалақтың өмірін сақтап қалды. Жыл сайын жаңа жабдықтар алынып, мамандар шетелде тәжірибе жинайды. Соңғы 7 жылда шала туылған шақалақтардың өлімі 25%-ға төмендеген. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз Ақсәуле Байменшина тарқатады. Ауто Дельфия деп аталатын автоматты анализатор тымыды елдерінің ауруханаларында әзірге жоқ. Бұл заманауи жабдық анасының құрсағында жатқан нәрестенің денсаулығын тексереді. Әсіресе жүрек ақаулығын бірден анықтап, алдын ала ем жасауға мүмкіндік береді. Қондырғыны Финляндия елінен тапсырыспен алдыртқан. Ал фиш зерттеу деп аталатын аппарат жүктіліктің алғашқы кезеңінде дауны синдромы мен қоянжырықты анықтайды. Инвазиялық методпен қан алып, сол аппарат арқылы тексеріп, әйелдің ағзасында генетикалық құбылыстар, ауытқулар болып атса, міндетті түрде сол аппарат арқылы анықтайды. Шешім қабылдап, арғарай жүктілікті үзу керек пе, немесе арғарай жүкті әйел босана ма, соны бір шешімге келеміз. 34 жастағы Ботагөз үшінші сәбиін дүниеге әкелді. Өзі де дәрігер болғасын ба, денсаулығын күтіп, жүктілік кезінде медициналық тексеруден жиі өткен. Баланың денсаулығы жақсы. Үшінші бөпем, үлкені қыз, содан кейін екі ұл. Үшінші бөпем. Жеңіл босандым, жақсы осы жоғары білікті дәрігерлердің арқасында. Жағдайым жақсы қазір, бөпемнің де өзімнің де жағдайым жақсы. Шала туылған нәрестелерді оңалту үшін дәрігерлер бәрін жасайды. Тіпті жүннен тоқылған шұлықпен кеудеше кигізіп қояды. Орталықта тәулігіне 25-30 сәби дүниеге келеді. Толықтай жабдықталған перинаталды кешен аудандардан жағдайы ауыр келіншектерді қабылдайды. Одан қалды шалғай ауылдарға дәрігерлер бригадасы арнайы барып жедел көмек көрсетеді.
Жалпы жыл басынан бері дәрігерлер перзент қанаға ауыр халде түскен 46 елді аман алып қалған. Өңірде жылына 20 мыңға жуық сәби өмірге келеді. Ақсауле Байменшина, Болат Молдығалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, Хабар 24. Павлодар қаласындағы жекеменшік сектордағы үш бірде көшенің тұрғындары жеміс жидек пен көкөніс егудің қызған шағында сусыз қалды. Ал отырғызып үлгерген бау бақшасы құрғап кеткен. Техникалық суға зәру бақшашылар жауапты коммуналдық мекемеге хабарласса да нәтиже шықпапты. Тақырыпты әріптесім Ақмарал Есімханова тарқатады. Все повяло. Огурцы вон вообще желтые. Зенет жасында бенет көріп жатқан Валентина Шиловскаяның бақшасы осындай күйде. Судың жоқтығынан 65 жастағы жейдің бау бақшасы түгел кеуіп қалудың шағалында. В этом году вообще ничего. Бау бақша отырғызу сүйіктісім. Зенет жасында қияр, қызанақ, тіпті жүгерде өсіретінімін. Ауламдағы әсем гүлдер көздің жауын алатын. Енді көгінісі сатып алуға мәжбірмін. Қалтамда көтермейді. Сала мамандардың айтуынша, жекеменшік секторға техникалық су осыдан бір ай бұрын берілген. Ал сусыз отырған 60-тан астам тұрғын үйге қатысты мәселе туралы арнамыздың түсірілім тобынан естіді. Біз су таратушы кәсіпорынмен бірлесіп мәселенің мән-жайын анықтаймыз. Тұрғындарды алаңдатқан жағдайды аяқсыз қалдырмаймыз. Мамандар тобы жуық арада көше тұрғындармен кездеседі. Бір шағын ауданның бақшалары қурап жатқанда павлодардың екінші бөлігіндегі аулалар кәдімгі батпаққа айналған. Бүгінде жерасты суларының көтерілуі салдарынан 200-ге жуық баспананың іргесі сөгіліп, сыз басқан. Три года вот сидим на болоте. Бау-бақша егуден қалдым. Осындай күй кешкеніме 3 жыл болды. Жерасты сулары көтеріліп, бұл жерді қамыс басып кетті. Еске салсақ, мамыр айында жерасты суларынан зардап шеккен азаматтар ел үкіметіне үндеу хатын жолдаған. Бүгінде күрмеулі мәселенің түйінін тарқату үшін кәріз жүйесін салу туралы шешім қабылданды. Жоба күзде бірақ жүзеге асырылады. Сондықтан тұрғындарға әзірге шыдауға тура келеді. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, Хабар 24, Павлодар. Электронды еңбек биржасына жеке секторды көптеп тартуға жет. Орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте кәсіподақтар федерациясы осында ұсыныс білдірді. Статистикаға сүйенсек, электронды еңбек биржасына жеке жұмыспен қамту агенттіктері арқылы 5000-нан астам бос жұмыс орны ұсынылған. Ал жыл басынан бері 112 000 адам екі қолға бір күрек тапқан. Сондай-ақ 35 000-нан астам бос жұмыс орны мен 70 000-дай түйіндеме жүктелген. Электронды еңбек биржасының көмегіне жүгінген жұмыс берушілер саны 41 000-нан асады. Мамандардың айтуынша, соңғы уақытта порталға кірушілер қатары көбейген, олардың саны бір айдың өзінде 2,5 миллионға жетіп отыр. Министерлік мүмкіндігі шектеулі жандардың мәселесі назардан тыс қалмайтынына сендірді. Бір қатар кәсіпорындар өздері сол электрондық биржада өздерінің нелерін вакансияларын көрсетіп, осындай вакансияларға біз мүмкіндіктері шектеулі азаматтарды алуға дайынбыз деген қарастырып жатыр. Қазір 7 кәсіпорын өзінің осындай жаңа вакансияларын біздің электрондық биржада көрсетіп қойған. Жылдың аяғына дейін 10 мыңнан астам мүмкіншілік шектеулі азаматтарды жұмысқа тұрғызу. Ақтөбеде тегін құқықтық қызмет көрсететін орталық ашылды. Онда жоғары білікті заңгер мамандар тұрғындарды толғандырған сауалдарға жауап беріп, жан-жақты құқықтық көмек көрсетеді. Әсіресе шиеленіскен еңбек дауларын заңды шешу жолдарын ұсынады. Орталық Дін істері және азаматтық қоғам министрлігінің қолдауымен ашылды. Халықтың құқықтық сауаттылығын көтеріп, заңдарды түсіндіру мақсатында қолға алынған жобаға мемлекеттік грант бөлінген. Мұндағы мамандар аптасына 4 күн қабылдау жүргізеді. Бұл жоба республикамыздың батыс өңірі бойынша заңға бағынатын азаматтардың қатарын көбейту, құқықтық мәдениетті жоғарылату, заңды негелизмді барынша азайту, құқықтық көмек туралы ақпараттың қол жетілімділігін бағалау мақсатында құрылып отыр. Орталықта Ақтөбе қаласы тұрғындарына ақысыз түрде құқықтық көмек көрсету, кеңес беру, ақпараттар беру, тағы басқа қызметтер көрсетіледі. Өзгеде жаңалықтарға, Қазақстандағы киелі орындар саны 500-ден асуы мүмкін, әзірге оның 300-ге жуығы белгілі. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қолға алынған Қазақстанның сакралды географиясы жобасына 200-ге тарта жалпы ұлттық маңызы бар және 500 өңірлік нысандар еніп отыр. Жобаның жүзеге асу барысы мен нәтижелері бүгін арнайы баспасөз мәслихатында айтылады. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт вице-министрі Ақтота Райымқұлова сакралды Қазақстан картасының авторы. Қазақстанның сакралды географиясының мән-маңызына жете тоқталатын болады.
Ақтаудағы кедендік бақылау қызметінің ешіл иттері ел байқауында бірінші және үшінші орындарға ие болды. Алматыда өткен сайыста мемлекеттік кірістер комитетіне қарайтын құрылымдық бөлімшелердің кинолог мамандары бақсынаған болатын. Есірткі іздеу бойынша өткен жарыста маңғыстаулық Нұрбол Сабановтың Барби есімді қызметтік иті топ жарды. Сондай-ақ үздік үштікті Бауыржан Аманғалиевтің Исон есімді сенімді серігі қорытындылады. Исон. Ай, молодец, хорошо, есть. Хорошо, молодец. Жарыс жеңімпаздары қазір шекара күзетінде жүр, ал Бауыржан Аманғалиев пен оның қызметтік иті Есон қызмет аралық демалыста біліктілік шыңдауда. Мұнда жұмыс уақытта 9-да басталады. Есон таңғы асын ішіп, иесімен бірге серуендеген соң күнұзақ жаттығулар жасайды. Кешкісін әуежай немесе Ақтау теңіз портында күнделікті міндетін атқарады. Есон есірткі заттарын іздеуге үйретілген. Өткен жыл ақпан мен мамыр айы аралығында үш айда Алматы қаласы кинология орталығында оқып, содан бері Исонмен бірге жұмыс жасаймын. Өткен жыл әуежайда бір дерегі ашылды, кептірілген марихуана болды. Экспертизаның несі қорытындысы бойынша. Әуе кемелерін, теңіз кемелерін тексеруге мобильді топтармен шығып тұрамыз. Әуе кемелері негізгі түнгі уақытта болады. Кешкі 8:30-нан таңғы 6:30-ға дейін болады. Ережеге сәйкес ешшіл ит аптаның барлық күнде иесінің жанында болуы керек. Кинолог маманның еңбек демалысына сенімді серігін ала кетуіне де рұқсат беріледі. Мұның барлығы қызметтік иттің жұмыс барысында берілген командаларды болжытпай орындауына ықпал етеді. Стоять! Сидеть! Лежать! Ақтаудағы кинологиялық орталықта 13 қызметтік ит күтіп бапталады. Бельгиялық және неміс овчаркалары, спаниелдер мен лабрадорлар, контрабандалық валюта, киік мүйіздері, есірткі және жарылғыш заттарын табуға бейімделген. Ешіл хайуандар мұнда 8-10 жыл қызмет етеді. Бұнан соң жазбаша өтінішпен иесінің үйіне жіберіледі. У нас есть имитаторы наркотических средств: героина, кокаина, марихуаны, опий. И все эти имитаторы, с помощью этих имитаторов мы приучаем собак к поиску наркотических средств. Қызметтік иттердің ішілігін тексеру үшін біз қазір тәжірибе жүргіземіз. Героин ұсатқыш ұнтағы салынған мына целлофан пакет артымдағы жаттығу алаңындағы жол дорбаларға емес, менің қалтама салынатын болады. Оны Есон есімді ит табалар мекен, бірге көрейік. В Алматы на территории кинологического центра. Алматыдағы кинологиялық орталықта бейл 16 рет еліміздің ең таңдаулы мамандары бас қосты. Дәстүрге сай, ешкінге дес бермей, жарыс жеңімпаз атандық. Достастық елдері шеңберінде өтіп жүрген байқауларда да бірнеше жыл қатарынан жеңісті қолдан бермей келеміз. Тәжірибемізді одан әрі шыңдай түсу үшін Ақтауда озық үлгідегі жаттығу алаңын салу жоспарда бар. Түркмен және өзбек елдерімен шектесетін өңірдің кедендік бақылау бекеттерінде былтыр ешіл иттердің көмегімен 14 қылмыстық деректің бет ашылды. Ал өткен 6 айда әуежайдан есірткі алып өтпек болған 3 адам ұсталды. Айта кетерлігі, жұмыс кезінде қызметтік иттер тұмылдырықсыз еркін жүреді екен, яғни олар қоғам үшін қауіпсіз. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.